Индустрия және инфрақұрылым министрлігінің тапсырмасына сай еліміздің әр өңірінде арнайы мониторингтік топ жұмыс істеуде. Олардың негізгі мақсаты облыстық көліктік бақылау инспекциясының жұмысын қадағалау. Жалпы өткен 7 айдың қорытындысы бойынша өңірімізде 3000-ға жуық ауыр салмақты жүк көлігі тексерілген. Олардың 413-іне заң бұзғаны үшін әкімшілік хаттама толтырылып 31 миллион теңге айыппұл салынған. Жыл сайын инфрақұрылым министрлігі ауыр салмақты көліктердің жүріп өтуін бақылау бойынша облыстық көлік комитеттерімен бірлесе арнайы жол картасын әзірлейді. Аталмыш жоспарға сай олар жүк көліктерінің жұмысына мониторинг жасайды. Осыған сай өткен жарты жылдықта тиісті органдар ел аумағында 11 мыңнан астам заң бұзушылық анықтапты. Көліктік бақылау бекетінде көліктік бақылау органдары ағымдағы жылдың бірінші жарты жылдығында барлығы 11543 әкімшілік құқық бұзушылық анықтаған. Оның ішінде 1744 бұзушылық салмақтық параметрлерінің шамадан тыс асып кеткендігі үшін толтырылса, ал оның ішінде 800-ден астамы карьерлік самосвалдардың тасымалдаушыларына қатысты қозғалған. Ал облыста өткен 7 айда 413 ауыр салмақты жүк көлігі заң бұзған. Мәселен, осы тамыз айының басында мамандар 55 әкімшілік хаттама толтырды. Жүргізушілердің көбі рұқсат етілген салмақтан артық жүк тиеген. 10 августа около 18 часов в поселке Бескөл. 13 тамыз күні 18:00 шамасында Бескөл ауылының маңайында инспекция қызметкерлері Ресей Федерациясында тіркелген және жалпы салмағы 20 тонна қиыршық тас тиеген мас көлігін тоқтатты. Алайда жүргізуші көлігін тастап кетіп, жеңіл машинамен белгісіз бағытқа кетіп қалған. Сол себепті бұл факті туралы Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаментіне жедел ақпарат берілді. Тіпті мониторингтік топпен бірге тексеру барысында да осыған ұқсас жайттар тіркелді. Қазіргі уақытта аталмыш автокөлік жүргізушісінің ісі полиция департаментінде тексерілуде. Егер кінәсі дәлелденсе, заң бұзған үшін айыппұл төлейді. Жалпы осындай фактілерге жол бермеу мақсатында көлік комитетінің мамандары жолдарда жиі рейдтік шаралар ұйымдастыруды жоспарлауда. Жансая Қайыпова, Орал Амренов, жаңалықтар қызметі.